Қазығұрт ауылында орналасқан мына мектеп апатты жағдайда тұрғанына бірнеше жылдар болған. 1953 жылы салынған Қаныш Сәтбаев атындағы бастауыш мектебі бір рет болсын жөнді күрделі жұмысын көрмеген. Жауаптылар келесі айда мұндағы оқушылардың жартысын жаңадан салынған білім ордасына ауыстырамыз дейді. Оған дейін 1-2 айдың ішінде нысан құлап қалмайды деп сендірді. Апатты мектеп болып табылғанмен қазіргі таңда бұл бюджеттен қаржы қарауға оның ғимараттың салыну мерзімі ұзақ жылдар болған, соған сәйкес отыр. А так 1-2 айдың көлемінде бұл құлап қалу қаупі жоқ. Тек қана құламайды ғой. Иә, бұның жаңағы кәп күрделі жөндеуге қаржы қоймаудың негізгі себебі сабанды кірпішпен салынған мектептерге ол заңға құрылыстың заңына сәйкес күрделі жөндеуге қаржы қаралмайды. Ал мектептің кіреберісіне мүлдем қызық жағдай болды. Ашық бағдарламасы мен нысанға кірейін десек, QR кодты енгізетін қағаз жоқ. Мекеме қызметкерлері таңертең ғана болғанын, біз келгенге дейін түсіп қалғанын айтты. Мен мектептің директорымын. Почему нет ашық? Біз қойғанбыз. Неге? Қайда ол? Енді қазір мынау қаяқта кім? Ілініп тұр еді, түсіп қалыпты. Сондай ақ бұл мектеп интернет желісіне қосылмаған. Оқушыларға заманауи талапқа сай білім алу үшін жағдай жасалмаған көрінеді. Әжетхана мектептің сыртында орналасқан. Мектеп директорының сөзінше оқушыларды онда алып барып келетін қызметкерді белгілеп қойған екен. Ал аудан әкімі бұл мәселеден хабардар екен. Сөзінше кезең бұлақта жақында мектеп ашылады. Апатты жағдайда оқып жатқан оқушыларды сонда ауыстыруды жоспарлап отырмыз дейді. Я недавно по этому поводу поговорил с заведующим отделом. Мен жақында ғана аудандық білім меңгерушісімен осындай тақырыпта сөйлескен болатынмын. Ол маған бір ай ішінде басқа мектепте ауыстырамыз деп уәде берді. Осымен мәселені түпкілікті шешу үшін кезең блокта 1-ші қазан күні жаңа мектеп ашуды жоспарлап отырмыз. Оқушыларды сонда ауыстырып мектепті жабуды ойлап отырмыз. Аудан әкімі осындай апатты жағдайда тұрған Рабат және Тұрбат елді мекенінде мектеп бар екенін жеткізді. Сөзінше осы проблеманы шешу мақсатында облыстық бюджеттен қаржы бөлінген. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізілуде.